Қарағанды облысының Шет ауданына қарасты Сәкен Сейфуллин кентінде тұратын Сәкібай Шәкенов ақсақал бақытын еңбектен тапқан жан. 1946 жылы қан майданнан оралған соң темір жол станциясында табаны бүректе 43 жыл тер төккен. Қарияның еңбек жолын қазір өзінен тараған 4 баласы мен немере шөберелері де абыроймен жалғастырып келеді. Барлығы да шойын жол бойында еңбек етеді. Үлкен әулеттің отбасылық еңбек өтілі биыл 223 жылға жеткен. Айранды ұйыған жанұяда аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы да болып қайтты. Сәкібай Шәкенов еңбекке ерте араласты. 16 жасынан бастап темір жол бойында тер төкті. Ақсақалдың әкесі Шәкен де сонау Орталық Азия мен Сібірді жалғайтын әйгілі Түрксіб шойын жолының құрылысына қатысқан. Сәкібай ақсақал 1942 жылы әскер қатарына шақырылып, Әндіжан қаласындағы артиллеристер училищесінде дәріс алады. Сөйтіп сол жылы 4-ші Украина майданына жіберіледі. Звод командирі болған қазақтың қайсарұлы кескілескен шайқастарда көзсіз ерлік көрсетіп, бірнеше орден медальдармен марапатталған. Жеңіс жауынгері 1946 жылы аға лейтенант шенімен елге оралады. Соғыстан келгеннен 2 жыл дежурный посттан соғыс істедім ағадырда. Одан кейін мына вагоникке ауыстым, осы жүргеннен кейін осы жерде 37-ді істедім. Бұрынғы анау істегендерім бар, осы 9 жылдан бергі 45 жылда болдым. Әскерде менікі 41-ші жылы 46-ші жылы ауысты келдім. Сәкібай ақсақалдың үлкен баласы Серікбай әке жолын жалғастырып келеді. Темір жол бойында 40 жылға жуық жұмыс істеп келе жатқан еңбек майталманы 100 күннен соң зейнеткерлікке шығады екен. Әулеттің өз қолдары Ермек, Дулат, Болат та қазір шойын жолда жемісті еңбек етіп келеді. Олардан тараған ұл қыздар да ата аманатын абыроймен алып келе жатыр. Өткен жылы Шәкеновтер отбасының мүшелері Жезқазған бейнеу темір жолының құрылысына қатысқан. Қазақта айтады ғой, өзен жағалағанның өзі кеталмайды деп, темір жол жағалап жүрміз. Бүкіл осы немізбенен әкеміздің жолын қуып жүрміз. Барлығы осы өзіміздің жаңағы әкеміз Сәкібайдан бастап менің қызы балама деген жаңағы немерелері барлығын санағанда 223 жыл стаж. Темір жолдағы стаж ол. Бүгінде Сәкібай ақсақал 4 ұлы мен 4 қызынан тараған 60-қа жуық немере шөберелерінің ақылшысы. Берекесі тасыған бұл әулеттен әлі де талай темір жолшы өсіп шығатынына сөз жоқ. Біз барған күні ақсақалдың туған күні екен. Әулет мүшелері қара шаңыраққа жиналған. Жасы 93-ке келген соғыс ардагерін ауыл азаматтары да арнайы құттықтай келіпті. Себебі қазыналы қариядан үйренеріміз көп дейді ауылдың атқамінерлері. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Қарағанды облысынан.